Саламатсыздар ма әріптестер. Біз бүгін педагогтар ассоциациясының жұмысын одан әрі жалғастырамыз. 9 ақпаннан бері бізде үздік педагогтер өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп отыр. Бүгін кезек Талдықорған агротехникалық колледжінің арнайы пән оқытушысы, республикалық үздік педагог 2017 байқауының жүлдегері Тұрсынбек Серік және Республикалық үздік педагог 2019 байқауының жүлдегері Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің арнайы пән оқытушысы Тойшыбекова Әсел Биболатынаға келіп отыр. Енді баршаларыңызға сәттілік тілей отырып, біздің арнамызға республикадағы әріптес колледждарда кіріп отыр. Ол Қазалы аграрлы техникалық колледжінің мамандары, Шығыс Қазақстан облысындағы ақпараттық технологиялар колледжінен және Қызылорда педагогикалық жоғары колледжінің арнайы пән оқытушылары деп берілген. Өйткені колледждар өздерінің осындай салалас колледждармен байланыста отыр. Республикадағы алдыңғы ашық сабақтар алаңында да біздің әріптестер қатысқан, көрген. Кеше күнде де бізде бірнеше республикалық оқу-әдістемелік бірлестіктерінің жетекшілері, барша өңір-өңірдегі колледждар қатысқан болатын. Сондықтан баршаңызға сәттілік тілеймін. Әріптестерімді қолдаңыздар. Себебі арасында бізге жұмыстар беріледі. Жамбұрт тақтасы бар. Егер кімде қазір жоқ, сол өздеріңіздің телефондарыңызға, болмаса компьютерларыңызға ендіріп қойсаңыздар, кері байланыстар сұрайды әріптестеріміз. Сол себепті де әріптестерге қолдау көрсетіп отырайық. Инфекциялық жаңағы процесс бойынша ветеринария мамандығынан Тұрсынбек Серік, сөз кезегі өзіңізде. Тамаша көңіл күймен бүгінгі мастер-классымызды бастап кетейік. Эпизотология пәнінен бүгінгі мастер-классымыздың тақырыбы инфекциялық процесс. Инфекциялық процесс деген тақырыпты ашпас бұрын мен сіздерге алдарыңызға бір бейнені ұсынғым келеді. Осы бейнеге қарай отырып сіздерге қандай ой салды осы бейне? Алдарыңызда микрофондарды қосып, әркім өз ойын айтып кетсе, мен сіздерді күтіп отырмын. Алдарыңыздағы бейне сіздерге қандай ой салды? Вирустар, бактериялар, сәлеметсіздер ме? Аха, жақсы, тамаша. Вирустар, бактериялар деген өте жақсы, тамаша. Тәрізді бактериялар және вирустарды көріп тұрмыз. Өте жақсы, тамаша. Араларымызда біздің сабақтан білімді адамдарымыз отыр екен. Яғни, нақтылап айтатын болсақ, таяқша тәрізді бактериялар және вирустарды көріп отырмыз, е? Өте жақсы. Тамаша, еді сіздерде айтылып тұрған тұжырым бойынша, осылардан қазіргі өмірімізде болып атқан коронавирус жағдайында вирустардан қалай қорғанамыз біз? Қандай қорғану шараларын айталар едіңіздер? Микрофондарыңызды қосып, айтып көрсіңіздер. Вакцинация. Вакцинация, одан басқа? Бетперде, арақашықтықты сақтау, жеке гигиена. Жеке басын гигиенасын сақтау. Қолды сабындап жуып, антисептиктерді қолдану. Жақсы, өте тамаша, өте тамаша жауап бердіңіздер. Яғни қарапайым ғана бағана қорғану шараларынан маска тағып жүру, антисептик қолдану и вакцинациялау ол соңғы біздің сатымыз болып табылады. Сол себептен мен сіздерге арнайы бүгінгі сабағыма бейне материал, бейне жазбаны дайындап едім. Соны мен сіздерге қазір ұсынып кетейін. Бүгінгі сабағымыз инфекциялық процесс. Инфекция дегеніміз макро және микроорганизмдердің бір-біріне әсерінен туындайтын ерекше жағдай. Яғни микроорганизмдердің тіршілік үшін күресі болып табылады. Инфекциялық процесс болу үшін үш түрлі шарт жағдай әзірлену керек. Біріншісі, міндетті түрде ауруға бейім жануар болу керек. Екіншіден, ауру қоздырушы микробактериялар не вирустар болу керек. Үшіншісі, сол ауруды туғызатын ерекше сыртқы орта жағдайы туындау керек. Осы үш түрлі жағдайда ғана инфекциялық процесс туындайды.
Инфекция қоздырғышының берілу механизмі екі түрлі жағдайда кездеседі. Біріншісі тік берілу жолдары, екіншісі көлденең берілу жолдары. Тік берілу жолдары дегеніміз ата енесінен ұрпағына, баласына берілу жолдары. Яғни, хромосомалар арқылы беріледі, немесе іштегі жатқан төлге жатыр арқылы берілу жолдары. Бұл тік берілу жолдары болып табылады. Көлденең берілу жолдары жанасу арқылы, тасымалдаушылар арқылы, ауа арқылы, қоректік заттар арқылы берілу жолдары болып табылады. Инфекциялық процесс сатылары 6 саттан тұрады. Індет аралық сатысы, індет алды сатысы, өршу сатысы, шегіне жету сатысы, өшу сатысы, індет соңғы сатысы болып 6 саттан тұрады. Біз коронавирусты алып қарайтын болсақ, Ухандағы жағдайда бір жылға дейін індет аралық сатысында жарғанаттың жалпы денесінде вирусымыз дамып жетіліп өрши бастады. Бұл індет аралық сатысы. Індет алды сатысы Ухандағы коронавирус сол аумақта жүздеген адамға бастап коронавирус алғашқы бейнелері байқала бастады. Бұл індет алды сатысы. Өршу сатысы кезінде коронавирус Уханда мыңдаған адамдарға жұқты. Бұл міне өршу сатысы. Ал шегіне жету сатысы коронавирустың сол Ухандағы бір тәулігіне коронавирусты жұқтырған адамдар санының ең жоғары шегіне жеткен сатысы. Бұл шегіне жету сатысы. Ал өшу сатысы болса, тәулігіне коронавирусты жұқтырған адамдар санының кеми бастауы. Бұл өшу сатысы болып табылады. Індеттің соңғы сатысы дегеніміз, вирустың одан ары қарай дамып жетілмей тоқтауы. Бұл індеттің соңғы сатысы болып табылады. Яғни нақты айтатын болсақ, бізде инфекциялық процесс туындауы үшін міндетті түрде үш түрлі жағдай болу керек екен. Біріншісі вирустар және бактериялар. Екіншісі сол вирус және бактерияға бейім жануарлар, организм болу керек. Үшіншіден сол дамып жетілетін сыртқы орта шарт жағдайында ғана инфекциялық процесс туындайды деген. Ал енді ары қарай мен сіздерге чатқа жамборт тақтасының сілтемесін салып қойдым. Сол жамборт тақтасы бойынша қазір біз жұмыс жасайтын боламыз. Чаттан қарасаңыздар жамборт тақтасының сілтемесі ең бас жағында тұр. Жақсы, тіркелген болсаңыздар енді ары қарай бір секундқа мына алдарыңызда слайдта көрсетілген слайдқа назар аударып кетсек, инфекция қоздырушының берілу механизмдері. Сіздерге көрініп тұр ма? Инфекция қоздырушының берілу механизмін бағана мен сіздерге видеода айтылып кеттік, слайдта көрініп тұр. Қазір жамбур тақтасында біз жұмыс жасайтын боламыз. Жақсы, тамаша. Осы уақытқа дейін бізде 43 жамбур тақтамызда тіркелушілеріміз бар екен. Өте тамаша. Бағана мен сіздерге слайд... Өте жақсы, тамаша. Рахмет сіздерге. Қазір біз сіздермен жұмыс жасайтын боламыз. Алдыда видеода және слайдта көрсетілгендей инфекциялық процестің берілу механизмдерін жазып кетіңіздерші. Сол жағында көмекші құралдар арқылы ручкамен және стикермен сіздер бірінші аты жөндеріңізді жазып, одан кейін инфекцияның берілу механизмі қандай жолмен беріледі, сол туралы жазып кетсеңіздер. Енді сіздер көрінді ма? Көрініп тұр. Осы жамбур. Мына жерде албатты жамбур тақтасын сымайлай бермесеңіздер. Әріптестер бар. Өте жақсы жұмыс жасап отырсыздар. Мұнда қатысушымыз Назым өте жақсы тамаша жұмыс жасап отыр. Қоректі заттар арқылы дейді. Тамаша. Яғни инфекцияның берілу механизмінің бір түрі қоректі заттар арқылы дейді. Тікелей жанасу арқылы. Бұл да өте жақсы тамаша. Яғни жанама берілу әдісінің тікелей жанасу арқылы. Ауа арқылы дейді Ильяс қатысушымыз. Өте жақсы тамаша. Айгерім. Жақсы. Өте жақсы тамаша жұмыс. Тікелей жанасу арқылы жақсы. Енді біздегі бағанағы берілу механизмдерінің ішіндегі екі түрлі әдістің біреусін әлі ешкім таппай отыр. Кім бірінші болып табалар екен, екі түрлі механизмнің жанама және екіншісі қалай әдіс еді?
Tikeli yani tukum kolaşılık kromosomalar arkalı. Tukum kolaşılık da biz kalay aittık. Kromosomalar arkalı tikeli. Tikeli, tike berilip atsa, i janama öte jaksı tamaşa. Jaksı. Biz kazır keri baylansı sizlerden ala aldım dep oylayım. Ütkeni bizdin ustazlar infeksiyanın berilu joldarın nakti bildi. Biz endi kazır Jamboard tahtasında ikinci jumısımızda jasaytın bolamız. Aldarınızda infeksiyalı prosesinin satıları gösterilgen örşu satısı indet aldı. İndet aralık bağanağı men videoda aytıp ketkendey 6 türlü satı kezdeseydi. Osı 6 türlü satı kazırgı koronavirüs şağdayında elimizde kay satıda koronavirüs şağdayı damıp otur. Айгерім апай индет арқылы жақсы тамаша. Кімде тағы қандай ой бар екен осы ортаға тастап кетсек, сұрақ елімізде коронавирустың қай сатысында өтіп жатырмыз? 6 сатының қай кезеңінде деп ойлайсыз? Индет аралық сатысы деп ойлаймын. Әділдай бұзатқан. Индет аралық сатысы. Әділдай бұзатқан Алматы Жақсы тамаша, яғни өршу сатысы депті. Мен қысқаша тоқталып кетейін. Індеттің соңғы сатысы бізде қазір соңғы сатысы болу үшін коронавирус жағдайында күнделікті коронавирусты жұқтырған адамдардың саны азаю керек. Бізде керісінше қазір күнделікті өсім байқалып отырды. Коронавирус вируспен ауырғандар адам саны күнделікті артып отыр. Сондықтан бізде бұл арада күніне өршу сатысы болады. Өршу сатысынан кейін, шегіне жету сатысына келгеннен кейін барып, бізге де күнделікті коронавируспен адамдардың ауырған саны кеми бастаған кезде өшу сатысына көшетін боламыз. Сондықтан бізде қазір өршу сатысында коронавирус жағдайы тіркеліп отыр. Жақсы, тамаша жұмыс. Енді індетке қарсы шаралар. Індетке бізде инфекциялық процесті жақсы түсіндік. Енді осыған қарсы қандай шаралар жүргізіледі деген кезде бізде екі түрлі шаралар кездеседі. Дауалау шаралар және емдеу шаралар. Дауалау шараларына не жатқызуға болады? Ұйымдастыру, шектеу, карантин, дезинфекция, дезинсекция және дератизация шаралары. А емдеу шараларына жекелеп емдеу, жалпы емдеу, вакцинациялау жатады. Осы екі шараны нақты іске асырған кезде ғана біз коронавирустан, яғни жұқпалы ауруларды толығымен жоя алатын боламыз. Біздің елімізде коронавируспен ұйымдастыру, шектеу, карантин, дезинфекция шаралары өте жақсы қолға, нақты өз уақытында қолға алынып, жұмыстар аттырылғанын бәріміз жақсы білеміз. Ал емдеу шаралар қазіргі уақытта жалпылап емдеу және жекелеп емдеу жұмыстары жүргізіліп отыр. Вакцинациялау жұмыстары енді ғана басталған баршаға аян. Ал карантин дегеніміз не? Карантин дегеніміз белгілі бір уақытқа адамдардың қимыл қозғалысы толығымен шектелуі. Шектеулердің жиынтығы карантин болып табылады. Ал шектеу дегеніміз өздеріңіз жақсы білетіндей, қазіргі коронавирус жағдайы кезінде бізге мереке, мейрам күндері және демалыс күндері не болады? Шектеу қойылады. Нақты біздің қимыл қозғалысымызды шектейтін тиім салу жолдар қойылып отыр. Бұл шектеуге жатқызылады. Осы шектеулердің жиынтығы карантин болып саналады. Ал енді дезинфекция дегеніміз сыртқы ортада микробтарды жою шаралары. Бұл баршамызға, бәрімізге түсінікті, яғни ауада тағы басқа жерлерде болған микробтарды жою шаралары. Бұл дезинфекция. Ал енді дератизация дегеніміз біздің кеміргіштермен, яғни жұқпалы ауруларды таратушы кеміргіштермен күресу шаралары, оларды жою шаралары, бұл дератизация болып саналады. Ал дезинсекция дегеніміз бұл насекомдермен, яғни шыбын, шіркей, маса сияқты ауру қоздырғышын тасымалдаушылармен күресу шаралары дезинсекция болып табылады. Ал емдеу шаралар бағана мен сіздерге нақты айтып кеткендей, жалпылап емдеу және жекелеп емдеу. Жалпылап емдеу және жекелеп емдеу шараларынан тұрады. Ал енді бізде бұл екі шара толығымен қазіргі уақытта жүзеге асырылып отыр. Енді вакцинациялау жұмыстары жүргізіледі. Осы вакцинациялау жұмысы жүргізіліп толығымен аяқталған кезде біз жұқпалы ауруларды нақты жеңе алатын боламыз. Ал енді коронавирус жағдайын алып қарайтын болсақ, жұқпалы індет біздің өмірімізде нақты қалды. Бұның емдеу шаралары қазіргі уақытта табылды, вакцинасы да дайындалды. Бұны ары қарай
енді іске асырылады. Бұны да біз ұмытатын кез болады. Оған да жететін аз ғана күн қалды деп есептейтін боламыз. Ал енді бүгінгі сабағымызда мен сіздерге бүгінгі сабағымызда сіздердің қаншалықты меңгергендеріңізді білу үшін мен сіздерге арнайы сауалнаманы дайындадым. Бұл сауалнаманың сілтемесін қазір сіздерге шатқа салатын боламын. Ол жерге сіздер аты жөндеріңізді, оқу орындарыңызды бүгінгі инфекциялық процесс тақырыбынан нақты меңгердіңіздер ма, меңгерген жоқсыздар ма, я немесе жоқ деп жауап жазып кері байланысқа шықсаңыздар. Құрметті әртестер, сауалнама нәтижесі шықты. Сауалнама нәтижесі бойынша 22 педагог сауалнамаға қатысып, я деп жауап беріп отыр. Сол себептен бүгінгі шебер классымыз өз мақсатына жетті. Назарларыңызға рахмет. Осы қазіргі болып отқан пандемиядан, жұқпалы аурудан еліміз, жеріміз, бәріміз аман-есен өтіп кетейік. Назарларыңызға рахмет. Сізге де көптен көп рахмет. Рахмет. Бүгінгі ветеринария мамандығындағы инфекцияларды бүгінгі өмірмен де астастырғаныңызға рахмет, Серік.